Тәжікстанда ММА-ден құрлықтық біріншілігі аяқталды. Турнир қорытындысы бойынша аралас жекпе-жектен Қазақстан құрамасы жалпы командалық есепте бірінші орынды иеленді. Біздің спортшылар 4 алтын, 1 күміс пен 2 қола жүлдені қанжығаларына байлады. Кирилл Литвиненко, Гойти Дазаев, Жасулан Хасимов пен Андрей Смирнов Азия чемпионы атанса, Алтынбек Бажимов күміс жүлдені еншіледі. Ал қола медальдар Асланбек Таженов пен Антон Маркаускасқа бұйырды. 2017 жылы Қазақстан құрамасына алтын медальдар үшін ММА-ден елімізден өткен әлем чемпионатында тартысқа түсетіндігін атап өткен жөн. Алда болар турнир жайында Қазақстан ММА Федерациясы бақылау кеңесінің төрағасы Айдар Махметов ой бөлісті. По нашему опыту, проведения. Дәл осындай тартыстарда жинаған тәжірибеміз бойынша біз бұл турнир аса жоғары деңгейде, өте жақсы өткізілген спорттық шара боларына сенімдіміз. Және айтулы додаға қатысуға дүниежүзілік ММА қауымдастығына кіретін барлық федерациялардың ең мықты спортшылары жиналады деп үміттенеміз. Сондай-ақ 5-6 маусым күндері Астана мен Алматыда ММА әуесқойлары үшін UFC жұлдызы Хабиб Нурмагомедовтың қатысуымен семинар ұйымдастырылады. Бұған дейін Қазақстанда мұндай шаралар өткізілмеген. Отандық спортшыларымызға бұл семинардың әкелер пайдасы зор болмақ. Түркия футбол лигасында мерзімнен бұрын жеңімпаз анықталды. Суперлиганың аяқталуына бір тур қалғанда Галатасарай қоржындағы 76 ұпаймен өздеріне биылғы маусымдағы чемпиондық атақты қамтамасыз етті. Бұл жайында оның басты қарсыласы Фенербахченің 33-ші турда Башакшехирмен өткізген матчты тең ойымен аяқтағаннан кейін сөйтіп турнир кестесінің көшбасшысын басып оза алмаған соң белгілі болды. Осылайша атақты Галатасарай 20-ші рет чемпион атанып отыр. Тампа Бей Лайтниктан кейін НХЛ-дің өзге клубы Анахайм Дакс Стэнли Кубогының финалына жақындады. Батыстың финалдық ойындар сериясында 3-2 есебімен алға шықты. Олар бұл басымдылыққа өз алаңда Чикаго Блэкхоусқа қарсы өткізген матчта овертаймның қорытындысы бойынша жеңіске жеткеннен кейін мүмкін болды. Алғашқы болып есеп ашқан Дакс бірінші кезеңнің соңында жауапсыз 3-1 шайба салды. Екінші 20 минуттықта Чикаго ойыншылары арадағы есеп айырмашылығын 3-2 дейін қысқартқанымен кездесу соңында 2 шайба ұтуға жет болды. Бұл міндетті Блэкхоус сәтті іске асырды. Қақпашына алаң ойыншысына ауыстырғаннан кейін Джонатан Тейвис соңғы минуттарда дубль орындап ойынды овертаймға аударды. Алайда қосымша уақыттың алғашқы минуттарында Мэтт Белески командасына бір ұпай әкеліп, Анахайм Даксты суперфиналға жақындатты. NBA-да Golden State Warriors бен Houston Rockets батыс конференциясының финал аясында 4-ші матч өткізді. Хьюстон командасының алаңында өткен кездесудің алғашқы 90-да жергілікті баскетболшылар 45-22 есебімен басымдылыққа ие болды. Екінші кезеңде қонақ команданың ойыншылары есеп айырмашылығын айтарлықтай қысқартқанымен, Рокетс аса нәтижелі ойын көрсетіп, қарқындарын еселей түсті. Алаң иелерінің басты жұлдызы Джеймс Харден командасына 45 ұпай әкелсе, Джош Смит бұған 20 ұпай қосты. Кездесу 128-115 есебімен Кевин Махейл жігіттерінің пайдасына шешілді. Мадридтік Реал клубының бас бапкері Карло Анчелотти ресми түрде өз қызметінен босатылды. Итальяндық маманның қызметінен кетуі жайында ақпарат клуб президенті Флорентино Перес директорлар кеңесі отырысының қорытындысын жариялаған баспасөз мәслихаты барысында растады. Оған биылғы маусымда команданың атақсыз қалуы басты себеп болып отыр. Корольдік клуб енді Чемпиондар Лигасының кубогына талас алмайды. Сондай-ақ, бұған дейін Реал клубының экс-жетекшісі денсаулығына байланысты жыл бойы бапкерлік қызметпен айналыса алмайтындығын хабарлаған болатын. Ал өткен маусымда Анчелоттидің жетекшілігімен Мадридтік клуб Чемпиондар Лигасын, Испания кубогын, УЕФА Супер кубогын және клубтық әлем чемпионатын ұтып алғандығын атап өткен жөн. Мадридтік Реал Серхио Агуэро үшін 90 миллион евро төлеуге дайын. Испания бұқаралық ақпарат құралдары хабарлағандай, Манчестер Сити командасының аргентиналық шабуылшысы корольдік клубқа ауысқан жағдайда Карим Бенземаның орнын басатын болады. Реал президенті Флорентино Перес футболшыны Мадридтік Атлетиконың сапында ойнағанда алуға ниетті болған. Алайда Агуэроның Манчестер Сити құрамына қосылуды жөн көргендіктен трансфер болмай қалғанын айтты. Биылғы маусымда 26 жасар аргентиналық 33 матчта 26 ұпай еншілеп, АПЛ-дың ең үздік шабуылшысы атанды.